Ассаламу алейкум, қалайсыздар? Бүгін үйдің бүкіл крайнигін ауыстырайын деп шештім. Жаңарту ескірген енді. Кухнядан бастап санузылды мыраш кеттім. Соңғы крайнигіміз қалды, үшінші. Осындай бачонок жетпей қалған болатын. Жақындар бір сұрақ болып тұр негізінде ше. Қызды алып қашып кетсе қалай? Көне ма? Негізі. Что вы думаете об этом дейсің? Кетіп қалып, масқара болып бандай боқым екен деп ойлаймын да. Бұл просто сұрақ. Негізі мен апорт жақтағы ЖК-ларда үй сатып жүрмін да қазір. Сонымен совпадение ма, білмеймін әйтеуір қалай болды екен. Тамақ іше салайын деп кірсем бір кісі отыр. Мына кісі тамақ ішіп отыр. Мына кісі тамақ ішіп отыр. Ас болсын. Барайын ба қасына, қалай ойлайсыздар? Приятного аппетита. Достар, және де түріме мән бермейміз, кішкене ауырып ояндым ұйқыдан. Кешегі бір видеоға байланысты кездестіңіздер ма, көрестіңіздер ма деп жазып жатқандар көп екен. Мен ол адамды мүлдем көрген жоқпын. Видеоны көрген кезде мен ойладым, монтаж шығар, просто былайынан бір-біріне жабыстырып қоя салған шығар видеоны деп ойладым да. Мен біреу түсірген видеоны может солай қоя салды деген сияқты. Себебі мен ол адамды мүлдем көрген жоқпын. И жалпы сол видеоға байланысты просто айтайыншы, мен Сержанның квартира сатып, ондай тірліктер жасап жүргенін өмірімде көрген де адам емеспін жалпы. И просто аңдып жүр деген сияқты әңгімелер болып жатыр. Енді просто мен ойлаймын да, мені тура сондай расстояниеде көріп тұрып, адам қасыма келмеу деген ол өте бір қызық дүние. Жалпы соңғы күндері менің енді миыма келіп жатқан дүние, либо бұл кісі менімен ойнап жүр, либо бұл кісі халыққа ойнап жүр ма деген сияқты ой келеді. Сондықтан мән бермейміз. Опа! Қалайсыздар? Қайырлы таң. Біз деген баламызға частный садик деп жатыр. Демалыс күні де штаб тастап кететіндей. Біздің бала енді кішкене гиперактивный ғой. Бәрін бүлдірген жақсы көреді. Ғана бір 3-4 жерге барып кеттік. Қазір 17-ге келдік. Қараймыз енді қазір қараймыз. Көпке ма? Сырттан келген кезде. О, мама деген қала. Папасы кіре ма? Папасы кіре ма? Жоқ, садикке барып жүрген болса, үйренеді ғой. Садикке де қалмай барып қалды. Бізде мына жақта игровой зона. Мында деген бесікте көтерілді болады. Мына қырқынан шығады ғой. Ит 1-2 сағатқа документпен бақып келмесек, ата-аналар сөйтіп покрасить етеді. Сол уақытта бесікке бөліп, жаңағындай сүтін беріп, қосымша 2 сағатқа дейін қарны ашпайды, бала көбіне ұйықтайды ғой. Сол кезде қарап береміз. Бізде жалпы 0-ден бастап енді сағатына баладан бастап қарап бересіз. Иә, қарап береміз, жаңағыдай алып қаламыз. Сосын не істейміз? Мамасы келгенше қарап береміз. Ал абонемент бар, жарты күндік, олар кәдімгі бутылкадегі балалар болады ғой. Оларды қалдырып беріп, кәдімгі жарты күнге, 1 күнге сондай. Ал андай. Жүр кеттік. Жүр кеттік жас. Жүр шығамыз. Ната. Қайсы жүрегің соғысын тыңдашы. Марғұлан. Қалай соғатыр Марғұлан жүрегі? Жақсы екен жүрегі, дәрігер? Наушник тұрған жер оғылай өшсін. Мынаны тыңдайсың, жүрегін тыңдайсың. Тұп-тұп-тұп-тұп-тұп дей ма? Тістерін көріп жоқ өкілетін мүмкін тісілеп қойды. Сен тістерін ғой, қарап келе тұрау тістерін. Врачқа барамыз, снимок түсірдік. Саған сіздерге бір қызықты көрсетейін ба? Вроде қолымда ешқақы жоқ, құлаған жоқпын, ештеңе алған жоқпын. Қолымда браслетім өзінен түсіп қалып. Мен еще мына жағы үзіліп кетіпті ғой. Мына жағы үзіліп кетіп жүргенде. Мен мына жағынан ашылып кетті ма десем, жоқ. Былайынан ужас. Не болды маған соңғы кездері? То жоғалып алдым. То мынау үзіліп, мынау әшінен үзіліп кетті. Еще мен тартқан да жоқпын, дым істеген жоқпын. Найыр. Не бұлай болды? Қайырлы күн, қалайсыздар? Бүгін базардамын, кішкене продукты ет, ананы алып жатыр. Енді мына жаққа браслетін осы жаққа келіп жасап беріп жатыр. Қайттан жалғап тағып алайын деп отырмын. А то қимаймын оны, көрші.
қоя салып тақпай қоюға тағым керек онымен тастамай тағып жүргем. Да, Айзаны көріп қуанып жатырмын, потому что бір как будто мындай, ну, вы поняли. Мына жерде Хуршет, бұл кісі енді көп көрінбей жүр десе. И мына жерде өте мықты бір мобилограф. Жаңа көрмей қалып, амандаспадым деп ренжіп жатыр. Вот, осындай компания, осындай состав жоқ. Сегодня мы на чужой территории деп айтайын ба? Қажу. Иә, Айгерім мен Қолғанаттың қуанышындамын. Той әлі басталған жоқ, 2 сағаттан асты. И мы, знаете, что начали тут делать? Обсуждать еду. Тағам жайында әңгіме айтып бастадық. Кажется, бәрінің қарны ашты ғой деймін. Лапаннан бастадық, манты дедік, беш дедік, әлі күтіп тұрмыз. Уже кальмар креветкиді сызып тастадық. Мына жерде клиент виптар жиналыпты. Ой, өзіміздің 5 бармаққа жетпейді деп, ана жақтағы 5 бармақты аңсап тұрмыз. Енді қазақтың тойы қазір 2 сағатсыз басталмайды. Сағат неше болды? Сағат не 8 болды. 8 болды, 6-да шақырылғанбыз. Енді Алла қаласа жарты сағаттың ішінде басталатын шығар, иә? Зубочистка моя. Түрінен айналайын. Бір кейбір қыздардың құлақтарына алтын сырған, мен басқа бір қалап түсірген видеоларым бар ғой, қыздармен, особенно блогер қыздармен. Соның бәрін болашақта мен удалить етемін, по-любому. Мен өзім адамды кездестірген кезде, что этот человек мой деп өзім түсініп тұрған кезде, мен уже соның бәрін удалить етіп жоққа жіберемін. Просто попросту керек емес нәрсе болды. Сондықтан қыздардың құлағына алтын сырға, ол жағынан уайымдама қыз. Біз киндер патиға дайындалып шығайын деп жатырмыз Арайка екеуміз. Шашылып жатыр ғой. Жинақ қоймайсың ба бөлмеңді десең. Короче, осындай лук бізде. Жасыл дресс-код. Шашымды істеп берді Арайка. Бояндырып берші десең, нормально болып тұрмай.